жамбыл облысында шетел азаматтары құпия жолдармен шекара асып отырған оларға кісі көзінен таса таулы жол көрсеткен жергілікті тұрғын ұсталды күдікті Евродағы елдеріне нәпақа табуға барғысы келгендерге барыс келісін үмдастырып отырған ішкі істер министрлігі арнайы операция барысында ел аумағында заңсыз көші қон жүрген қылмыстық топтың барын әшкерледі. қазақстанға еркінгіріп, еркін шыққан азаматтар атырау мен астанада да анықталды алғашқысында жалған құжатпен шетел азаматтарын тіркеумен айналысқан үш адам қамауға ел ордада бес адамның көленкелі кәсіппен айналысқаны белгілі болды барлық фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде кінәлілер мүлкі тәркіленіп жеті жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру мүмкін бұл бағыттағы жұмыс жалғасуда